Я виски, кола, королева танцпола, виски, кола. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мистер Ера және, достар, әрине, мистер Нұрдәулет. Достар, әрине, бүгін біз осы, достар, ауылдағы өмір 2-ні жалғастыратын боламыз. Ал деше кеттік. Уф, досым, ана бір ретте жинаған көп свеклаларымызды сатайық енді. Опять құладың ба? Ой, сен құлай береді екенсің осы жерге, е-мое. Достар, алдыңғы видеода сіздерге ұнады ма, ұнамады ма, оны білмедім. Короче, достар, біз мынаған кірейік. Ух, мынаның есігі ауысып кетті ғой. Ана, жауып кіре салшы. Сен әлі қош келдіңіздерсіз ба? Бопты, ағай, бізге 64, 30, 64, 64, 64, 64 свеклам бар. А, бопты, онда саған 64 доллардан екеу берем және бір кирка бере салам. Бопты, ағай, мен осыларды алдым. Досым, бол тезірек. Досты, мен ана ағайдан компас алдым. Компас? Иә. Қой, әкеш. Міне. Үй жақты табатын шығармыз осы бер. Қазір таста. Таста, таста, давай, давай, таста. Міне. Алдыңыз ба? Ух, досым, жарайды. Но үй жақты осы жақ деп тұр ғой просто. Бопты, бұл компас жасап айтты екен. Мәссаған, мыналар әшейде дәнек шашып жүретін еді ғой. Досым, мыналар дәнек шашпай жүр мыналар. О, ұрлап кетейік. Е, кете, ұрлап, ұры, ұры. Давай, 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 давай. Досым, ұрлап кет, ұрлап кет. Давай, досым, қаштық, қаштық. Ей, сен басқа жақта ұрлап жүрсің ба де? Иә. Ой, мен сенің жаныңда ма деп жүрмін ғой. Ема, мен жаңа маған бере салған. Қарашы ананы. Ана маяк па, анау не? Жанына барып көрейік. Мен бұрын маяк дегенді бұрыннан естіген ем. О, маған бірінші берді. Ух, ну бірдеңенің күшін беріп жатыр. Мынаны сындыра аламын мен. Бірақ ол үшін көп уақыт керек. Мен сындырып жатырмын, қарашы. Ай, қолым ауырып жатыр. Мен аштым. Екіншісін ашайын деп жатырмын. Тиіспе бірақ ішіндегі заттарға, көрейік бірінші. Қаш! Енді сындырайын деп жатырмын ғой. О, аштым. Ема, достар. Ема. Е, маған ақша қалды, е. Ақша берші. Я, кішкентай сундукта. Достар, біз байыдық. Мә, саған ана үйші. Мен жаңадан көріп отырмын. Мынау не екен? Вау! Мынаны бүйтіп қалайық. О, достар. Ну чё, бір бәле ма? О, жанына бірден қосылды, иә? О, ё-моё. Сындырып көрейік мынаны. Мынаны тез сындыратын шығармыз. Боп, жүр, кеттік, досым. Біз ана үйді көрейікші. Мен қазір ана үйді көргім келіп жатыр, достар. Мә, саған, мынау күшті үй ғой, иә? Досым. Достар. Вау, әдемі екен ғой мынау. 100 мың теңге. Теңге емес, доллар ау деймін мұны. Так, егесін іздейік біз онда, иә, досым? Е, жүр, егесі ана магазиндегі шығар. Магазиндегі бүкіл нәрсе біздікі деп жатыр еді ғой. Жүр, көрейік. Менде короче, 64, 64 бір бәле теңгем бар. Короче, жететін шығар. Саламатсыз ба? Ана үйдің егесі сіз ба? Новыйдан салынған? Я, мен ғой оның құрылысшыларымен салғызған. Е, саламатсыз ба? Маған сол үйді бересіз ба? Я, бопты, беремін ғой саған. Бірақ он миллион доллар, 100 миллион доллар деген ғой. Ух, бүкіл ақшамыз кетіп қалатын болды. Досым, сенде неше ақша бар? Білмедім. Маған келіп ақшаңды беріп кетші. Ту, мыналардың барлығы, достар, кетіп жатыр менің ақшаларым. Ақша қымбат. Татығы. Сізге тастап кете салайық па ақшаны? Мәніс. Мінекей, осы ақшалар ғана бізде бары. Я, досым? Мына бердім ақшаны. А, бопты, бопты, қалғандары керек жоқ. Полный бердік. Маған төбесін берші, досым. А? Төбесін алайыншы мен, досым. Бопты. Бопты. Е, кете сен. Тик, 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 тик. Вау, досым, мына жерде бірдеңе бар. Кәнекей, аштым. Вау, досым. Мен онда таң болған күтейік. Досым, Ішінде жоқ қой. кет ары, кет. Ішінде жоқ қой ішінде. Ішінде ештеңе жоқ. Мынаның. Хм. Мынаның ішінде ештеңе жоқ қой. Сонда бізді алдап кеткен ба? А? Досым, онда сіздермен болған мистер Ера, достар. Аман сау болыңыздар, достар. Осы бөлім ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. Ендігі бөлім тағы да табуымыз мүмкін. Сол себебі лайктарыңызды басыңыздар. Комментарийға жазыңыздар. Не не заттар.